Ядерлік соғыс салдарына адамзаттың басым көпшілігі қырылып қалды. Ядерлік соғыстан кейін тек санаулы адамдар ғана тірі қала алды. Солардың бірі Эннің отбасы болатын. Ол өзінің отбасымен бірге радиацияның әсерінен алыс болу үшін тауда мекен етеді. Алайда Энн қазір жалғыз тұрады. Қалған тірі қалғандарды іздеуге кеткен әкесі сол күйі оралмады, ал інісі белгісіз себептермен жоғалып кетті. Ол мұнда барлығын өзі істеуге мәжбүр, жерді еңге дайын тағы басқа секілді заттарды. Ал қолы бос кезінде жақын маңдағы қалаға барады, өзіне қажетті заттарды алу үшін. Радиация әсері әлі толық тарамағандықтан бұл орында көп қалуға болмайды. Және қаладан оралғасын Энн өзінің денесін жақсылап жууға тырысады. Радиацияның зиянын бәсеңдету үшін. Ол мұнда жалғыздықтан әбден шаршады. Тіпті ол өткен қыста суықтан тоңып өле жаздаған болатын. Оның осылай жалғыздықтағы күндері жалғаса береді. Оның мұнда итінен басқа тірі жаны жоқ. Бір күні сол иті бірдеңені сезініп, орманға қарай жүгіре жөнеледі. Оның артынша барған әйел біреудің жылжымалы прицепін байқайды. Ол ішінде кім бар екенін анықтау үшін ұзақ бақылайды. Бірнеше уақыттан кейін оның ішінен радиация қарсы костюм киіп алған еркек шығып, айналасын радиация сәулесіне тексере бастайды. Ол мұнда радиация сәулесі жоқ екенін анықтағанда, қорғанышты костюмін шешіп қуана жөнеледі. Энн таныс емес еркектен сақтанып, оны бақылауын жалғастыруда. Еркек костюмін шешкен бойда шомылу үшін сарқырамаға қарай жүгіреді. Энн дереу еркекке бұл сарқыраманың су негізі алқаптан алыс екенін ескерту үшін артынан барады. Алғашында еркек әйелге сақтықпен қараған, алайда өзінің денесін құралмен тексерген кезінде оның сөзі рас екенін анықтайды. Радиацияның сәулесінің зардабына ұшыраған оның денесінен күш кете бастайды. Энн дереу арада оған көмек көрсету үшін оны үйіне қарай сүйреп алып келеді. Ал кейін еркектің кеңестерімен оның өлуінің алдын алатын дәрілерді егеді. Келесі күні ол еркектің прицепіне оралып, оны үйге сүйріп алып келеді. Ал кейін соның ішінде табылған дәрілерді еркекке еге бастайды, оның жағдайы жақсару үшін. Бірнеше күндік емтектің арқасында оның жағдайы жақсарып, Энн оның есімі Лумис екенін біледі. Ол Лумистің жағдайы бір талай жақсарып кету үшін кезінде әкесі соққан шіркеуге барып, Құдайға дұға оқи бастайды. Оның әкесі пастор болған екен, сондықтан тірі қалған адамдар осында оралған жағдайда дұға ете алу үшін шіркеу құрған. Арада тағы бірнеше күн өтіп, Лумис сөйлей алатын жағдайға келді. Ол Энге ядерлік бомбардировка кезінде қалай тірі қалғанын баяндап береді. Сөйтсе, ол әскери инженер болып, ядерлік бомбардировка кезінде бункерде тығылуының арқасында тірі қалған екен. Ол бункерден ұзақ өмір сүре алмайтынын түсініп, қорғаныш костюмін ойлап тауып, сол костюммен бірге бүкіл ел ішін аралап өткен. Алайда ол барлық жерден радиацияның сәулеленуімен жойылуға жолыққан, ол тек осы жерге келіп ғана радиациясыз орынды тапқан екен. Енді өзінің қалай тірі қалғанын айтып беріп, ал кейін оған өзінің әкесі мен інісінің суретін көрсетеді. Лумис оның інісін бір жерде көргендей әсерде отыр. Өзіне адам серік тапқанына қуанышты Энн қайтадан өзінің шаруаларына кіріседі. Ол сиыр сауып, жер қазады екен, егін егу үшін. Лумис тракторды байқап, неге тракторды пайдаланбайсың деп сұрайды. Энн жанармайдың таусылып қалғанын, ал заправка электричествасыз жұмыс істемейтінін айтады. Лумис колонканы қалай қолмен қосуға болатынын білетінін айтып, оған нұсқаулық сызып береді. Осы нұсқаулықтың көмегімен Энн расыменде тракторына қажетті жанармайға қол жеткізеді. Кешке таман олар осы кезге дейін жалғыздықтан әбден шаршағандықтан бір-бірімен сөйлесумен өтеді. Энн діни адам болғанына, ал Лумистің Құдайға сенбейтініне қарамастан екеуі ортақ тіл табады. Лумис үйдегі жарықтың жоқ екенін байқап, электричество көзін табуға кіріседі. Ол Эннмен бірге өзі өліп кете жаздаған сарқырамаға келеді. Ал кейін қызға осы орында дөңгелек пен желу арқылы электростанция құруға болатынын айтады. Алайда олардың қолында жеткілікті материал жоқ, сондықтан еркек оған әкесінің шіркеуін материал ретінде пайдалануды ұсынады. Алайда қыз бұған қарсы, өйткені шіркеуі әкесінен қалған жалғыз нәрсе, оның ісіне Энге дұға ететін орын ауадай қажет. Лумис өзінің басқа жолдарын іздестіріп көруге тырысатынын айтады. Еркектің толық денсаулығы қалпына келмегендіктен ол әзірге үй шаруаларында әйелге көмектесе алмайды. Сондықтан ол Энн өзінің күнделікті шаруаларын атқарып жатқанда жергілікті дүкенге қарай барады, өзіне қажетті зат тауып қалатын шығармын деген үмітпен. Энн мұнда қажетті заттардың бәрін алып үлгерген екен, тек алкогольді өнімдер ғана қалды. Бірақ еркекке керегі де осы еді, ол осы арқылы бір босаңсып алады. Кешке таман Энн қатты масайрап қалған еркекті үйге тасып әкелуге мәжбүр болды. Ертесіне есіне келгенде Лумис өзінің кешегі үшін кешірім сұрайды.
Эн кешке таман романтикалық кеш дайындайды. Екеуі алкогольді сусында шып, ал кейін билей жөнеледі. Би кезінде екеуі сүйісіп, алайда Лумис ары қарай барудан бас тартты. Лумис әзірге өзінің дайын емес екенін. Оларға тағы бірнеше уақыт бірге бола тұрулары керегенін айтады. Эннің оның сөзіне келісуден басқа шарасы қалмайды. Келесі күні олар тұзақтарын тексеру үшін барады. Эн таңғалыспен олардың олжаларын біреу алғанын анықтайды. Көп өтпей ол сол маңайдан жас жігітті кездестіреді. Есімі Калиб. Сөйтсе ол бомбардировка кезінде қалған шахтерлармен бірге шахтада тығылып тірі қалған екен. Алайда жолдастары арасынан тек жалғыз ол ғана тірі қалған. Ол сыртқа шығып тірі қалу үшін осы алқапта қалған екен. Лумис еркекті сенімсіздікпен қарсы алады, сондықтан алдымен оның денесін радиация сәулесіне тексеріп алады. Түскі ас барысында Лумис Эн мен Калибтің таныс болғанын біледі. Эннің мектебі Калибтің мектебіне жиі жарысқа барып тұрған екен. Калиб өзінің алдағы жоспарларымен бөліседі. Ол радиодан Мексикада тірі қалғандардың қаласы бар екенін естіпті. Енді ол сонда қарай бағыт алмақ, Эн мұның қауіпті екенін ескертеді. Ол оған ең болмаса осында бірнеше күн қалып, денсаулығын қалпына келтіруін ұсынады. Калиб кеткен кезде Лумис Эннің інісін қай жерде көргенін есіне алғанын айтады. Сөйтсе інісі ол осында келе жатқан кезде жолыққан екен. Ол радиация сәулесінен қатты зақым алып, одан оны өлтіруін өтінген. Оның бәрібірде өлетінін түсінген Лумис оның өтінішін орындаған екен. Келесі күні Лумис Калибпен бірге үй шаруаларына көмектесе бастайды. Олар бірге аңшылық жасайды. Калиб Лумистің электростанция жасамақ ойы бар екенін білгенде, Эннен оларға шіркеуді пайдалануға рұқсат беруін өтінеді. Біраз ойланыстан кейін Энн өз келісімін беріп, олар электростанциясын жасауға кіріседі. Лумис Калибке Энн ұнайтынын байқап, оның ішінде қызғаныш сезімі пайда бола бастайды. Ол Калибті өзінен жақсы деп ойлайды, өйткені ол оған қарағанда жас. Бірақ соған қарамастан ол Энге егер оның Калибпен қарым-қатынасы пайда болса қарсы болмайтынын білдіреді. Бұл сөздер Эннің көңілін түсіреді. Келесі күні олар платформаны сарқырамаға қояды. Ал кешке таман осы сәтті атап өту үшін олар кеш ұйымдастырады. Олар би билеп, ал кейін шомылу үшін суға барады. Олар көңіл көтеру үшін ойын ойнайын деп шешеді. Су түбінен бөтелке тап. Ойын кезінде Лумис Калибің Энді еліктіруге тырысып жатқанын байқайды. Сондықтан ол қайтып бара жатқандарында Энмен оңаша қалып, оған деген өз сезімін мойындайды. Олар үйгеледі, алайда Лумис қатты мас болып қалғандықтан оның одан әріге шамасы жетпей, ол ұйықтап қалады. Ал Эн Калибтің бөлмесіне барып, онымен жақындасады. Таңға таман Лумис түнде екеуінің арасында бірдеңе болғанын түсінгенде, оның үшін қызғаныш сезімі билей бастайды. Ол Эннің оған деген сезімі жоқ екенін көрсету үшін Калибке Эн тек оның өтінішімен ғана онымен төсектес болғанын айтады. Алайда Калиб бұның бәрі өтірік екенін жақсы түсініп тұр. Олар сарқырамаға желоп орнату үшін барады. Калиб қорғаныш костюмін киіп төменге түседі, алайда ол жоғарыға көтеріліп келе жатқанда тайып кетеді. Оған көмекке Лумис келіп, оны құтқарып қалады. Үйге жарық келгенін көрген Эн ерекше қуанады. Алайда оның қуанышы ұзаққа созылмайды. Лумис оған жаман хабармен келді. Ол Калибтің әлгі қаланы табу үшін кетіп қалғанын айтады. Эн оның сөзіне сенбей, артынша оны іздеп шығады. Алайда ол еш жерден еркекті байқамайды. Осы жерден фильмде аяқталады. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңыраушаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.